Ақтөбе қаласы номер 24 лингвистикалық мектеп гимназиясының 2 В сынып оқушысы Еркін Ернұр. Абай Құнанбаев. Қыс. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау түсті суық басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік аяз бен қар, кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшырайтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып мазамды алды. Бурадай бұрқ-сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы бет қарауға шыдай алмай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы жетігі құруына азап қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларын қор қылма итке малды. Соңғы малды жойып күзетіңдер, ұйқы өлтірмес қайрат қыл бұз қамалды. Ит жегенше қонды байқана жесін, қор жібер мұнан тұрған кәрі шалды.